Ал амандасу Қаражал. Бәрекелді. Бәрекелді. Серке көтерілді. Серке көтерілді Қаражал құрама командасының. Қаражал құрама командасының нешінші номерде? Екінші номердегі Ернұр палуан Лашын атты тұлпармен. Салым ба? Салым. Қаражал бірінші салымды салды. Арнұр емес па? Арнұр ғой, бірақ негізі Ернұр деп айтады, жазып қойған екен негізі. Серке ортада Қаражал құрама командасының екінші номердегі Ернұр палуан тағы да Лашын атты тұлпармен тақымдады. Тарт, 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 жібер енді, шығып кетпе, шеңберден шықпа. Кругтан шықпа. Ернұр палуан, давай, әрекетін жаса. Бетте, бетте. Бәрекелді, жібер енді, енді жібер. Бәрекелді, Ернұр палуан бағанағы Жезқазған қаласымен ойнағанда да әдемі өзіндік үлкен өнерін көрсеткен палуан. Бәрекелді. Лашын атты тұлпармен Қаражал екінші салымды салды. Лашын атты тұлпармен Айдарханов Ернұр палуан. Осы өтсе кетіп қалмашы, Айбек, осы жерде тұршы. Бәрекелді. Төреші рұқсат берді. Серке жерде тағы да Қаражал. Ай, ай, өтіп кетті ау. Бәрекелді. Серке жерде палуандар таласуда. Атқа қонған азаматтар Ерзат палуан әрекет. Ай, бәрекелді, бәрекелді. Кім тағы да Ернұр ма? Ернұр палуан. Жетінші номерде Төкен Әділет Қозы-Күрең атты тұлпармен. Салым ғой, Салым. Қаражал құрама командасы үшінші салым салды. Қаражал. Бәрекелді. Бәрекелді. Ей, нағы білмедің. Ей, нағы білмей жатыр. Байқаңыздар, байқаңыздар. Ерзат байқа, ей, Ерзат байқа. Бәрекелді. Серке тақымдалды Сәтбаев қаласының палуандарының тақымында. Сонда да Қаражал құрама командасының палуаны берер емес. Көке, артық кетіп қалдым. Ей, бізге. Айбек, Айбек нам ұстап тұр. Серке таласу үстінде Сәтбаев құрама командасы мен Қаражал құрама командасы. Екі жақтың азаматтары, палуандары, атқа қонған жігіттер серкеге таласуда. Болды, аут, аут. Ернұр палуан Лашын атты тұлпармен ортада. Серкеге таласуда Сәтбаев қаласының палуанымен. Бәрекелді. Айдарханов Лашын атты тұлпарымен тақымдады. Сәтбаевтың палуаны берер емес. Тарт. Тарт, тарт, тарт. Тарт, тарт. Бәрекелді, әкет, әкет, әкет. Қаражал құрама командасының палуандарының тақымында Серке. Үшінші номерлі Нұргелді палуан Малыш атты тұлпармен. Салым. Кім салды? Үшінші номердегі Қаражал құрама командасының Лашын атты тұлпармен Әбдіғамитов Нұргелді палуан. Жібер. Бәрекелді. Екі құрама командалары, палуандар әбден әккіленді. Қазір қорғаушы қызметінде, орысша тілмен айтқанда защита дейді, 7-ші номердегі Қаражал құрама командасының палуаны Қозыкүрең атты тұлпармен Төкен Әділет тақымдады. Әлі Әділеттің тақымында, иә? Қателеспесем. Кімнің тақымында? Төкен Әділеттің. 7-ші номердегі Төкен Әділет Қозыкүрең атты тұлпармен салым. 5-ші салымда Қаражал құрама командасының Қозыкүрең атты тұлпармен Төкен Әділет 5-ші салымды салды. Жәке, жіберіңіз. Бәрекелді. Қаражал құрама командасының 2-ші номердегі Ернұр палуан Лашын атты тұлпармен Айдархановтың тақымында Серке. Сәтбай қаласының палуандар азаматтары да серкені берер емес, таласу үстінде. Ойын қызуда, байқадыңыздар, жерден шаң шығып жатыр біздің алаңнан. Бәрекелді. Үзді, үзді. Бәрекелді. 4-ші номердегі Әділов Ұлан капитан атты тұлпармен. Капитан атты тұлпармен салым. 6-шы салымды салған Қаражал құрама командасының капитан атты тұлпарымен Ұлан палуан салды. Бәрекелді. Шешуші сәттер Қаражал құрама командасы үшін серкені Қаражал құрама командасынан палуаны, ай, аут. А, жоқ, шыққан жоқ, аут емес. Шықты ма? Шыққан жоқ, шыққан жоқ. Шыққан жоқ. Сәтбаев құрама командасының палуанының тақымында. Жіберіңіз. Серке жерде екі командадан бір-бір палуаннан шығады. Есеп 6-0. Үлкен басымдылықпенен Қаражал құрама командасы алда келе жатыр 6 салыммен. Бәрекелді. Қаражал құрама командасының палуаны тақымында. Бәрекелді. Серкен түсіріп алды. Қаражал тақымына басты. 3-ші номердегі палуан Нұргелді Абдығамитов. Нұргелді Малыш атты тұлпармен тақымдады. Нұргелді палуанның тақымында. Нұргелді айналдыр, айналдыр. Айналдыр. Бәрекелді. 7-ші салым. Ойын тоқтатылды. Ойын тоқтатылды. Қаражал командасы, жеңістерің құтты болсын. Командалық көкпардың тәртібі бойынша екі командада, яғни біреуі 7 салымға дейін жетсе, екінші тайм автоматически ойнатылмайды. Сондықтан да Қаражал, жеңістерің құтты болсын. Бірінші орын алған Қаражал құрама командасы, жеңістеріңіз құтты болсын. Екінші орын алған Жезқазған қаласының құрама командасы. Қызбаған әлі. Келді, болды. Мәке, сізге сізді көріп келдік, қасиетіңіз oldu. Ертеден бар еді ғой. Бәрекелді. Сәтбаевтың жігіттері құтты болсын. Жезқазған құтты болсын. Қаражал құтты болсын. Бірінші орын алған Жезқазған Ұлытау облысы Жезқазған қаласының 70 жылдығына орай өтіп жатқан ұлттық спорт фестивалінде көкпардан бірінші орын алған Қаражал құрама командасы. Құтты болсын. Жоғары салмақта үшінші орын алған Асанұлы Ерзат. Ерзат грамота беріледі. Ұлттық спорт түрлеріне фестиваль көкпар ойыны үздік шабуылшы номинациясы Айдарханов Ернұр бауыр марапатталды. Құтты болсын. Алда бірінші орындардан екіде. Үшінші орынға. Ұлттық спорт түрлерінің фестивалінде Көкпар ойыны бірінші орын иеленген алыстан ат телетіп келген Қаражал командасы балуандар ие болды. Құтты болсын балуандар. Аман есен. Жетілдердің тілектеспін. Құтты болсын. Бізге сразу екеу. Тосатындар онда. Ала бер. Ерзат. Тағы бір медаль. Видео.